Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Абай облысы бойынша филиалында гест-толк мотивациялық кездесу өтті. Облыс әкімінің орынбасары Жасұлан Сәрсебаев Б корпусының мемлекеттік әкімшілік басшы лауазымына алғаш тағайындалған мемлекеттік қызметшілермен кездесті. Кездесуде Жасұлан Бірлікұлы өзінің өмірлік тәжірибесімен және білімімен бөлісті. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшілердің мүмкіндіктері туралы айтты. Бәсекеге қабілетті және табысты болу үшін үнемі білім алу мен өзін-өзі жетілдірудің маңыздылығын. Сондай-ақ әрбір басшы күрделі міндеттерді шешуге және қиындықтарды жеңуге дайын болуға жеттігін атап өтті. Ең бірінші мемлекеттік қызметке келдіңіздер ме? Яғни бұл деген елді басқару деген сөз. Егер осындай бақытты болашақтарын алдыңызда ма, Абайдың ең бірінші қара сөзін оқысаңыздар, сол жерде қанша ғасыр өтсе де сол жақта айтылған әлгі сол ақиқат бүгінгі күнге былай айтсам актуальды. Мемлекеттік қызметші болу абыройлы міндет. Ол билік пен халық арасында байланыстырушы буын өкілі. Әр саланың сапалы жұмысы мамандардың біліміне, біліктілігіне, жедел шешім қабылдай алу қабілетіне тікелей байланысты. Мемлекеттік бағдарламалардың сәтті іске асуы мемлекеттік қызметшінің кәсібилігіне байланысты. Мемлекеттік қызметкерлерге қазіргі уақытта енді әртүрлі талап қойылады ғой. Халықпен жұмыс істеу керек, сол жұмыс істеу барысында қандай дағдыларды білу керек, жаңа сондықтан бұл жерде сабақтар психологиялық тұрғыдан сосын жаңа халықпен жұмыс істеу, ұжымды қалай басқару сол тұрғыда әртүрлі спикерлер сабақтарын беріп жатыр. Сондықтан енді бұл жұмыс барысында пайдасы тиеді деп ойлаймын. Гест-толк мотивациялық кездесуінің мақсаты мемлекеттік қызметшілердің кәсіби деңгейін арттыру, психологиялық тренингтер мен түрлі кейстерді ұсына отыра күрделі жағдайдан шығар жолдарды табу тәсілдерін көрсету. Аналогичные встречи у нас проходят во всех филиалах. Осы сияқты кездесулер барлық аймақтарда орналасқан филиалдарда ұйымдастырылып жатыр. Біз бұл жерге алдыңғы қатарлы басшыларды, облыстық басшыларды шақырып, жас мемлекеттік қызметшілерге халыққа қызмет етудің мүмкіндіктері жайында, мемлекеттік қызметтің өзіндік шектеулері мен қиындықтарының болғанына қарамастан, халыққа қызмет етудің келешегі зор екенін көрсету. Мемлекеттік қызметке алғаш келіп отырғандар мен басқарушы лауазымдарға тағайындалған қызметкерлерге арналған әдістемелік курс-семинарлар 3 апта көлемінде жалғаспақ. Сұлтан Жоламанов, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.